Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Umra жақсы деп қойды дейді. Жақсы, Аллаға шүкір. Керемет. Қажыларға қызмет жасап, батасын алу бір үлкен нығмет қой, бақыт қой. Үлкендердің, қажылардың, енді 40-тың бірі қыдыр дейді, қазақ айтады. Қай қажыңды қасы қабыл болып кететінін білмейсің, бірақ шамаң жеткенше барына бірдей қызмет жасауға тырысасың. Керемет маусым болды. Көп адамдар, елден көп адам келді биыл қажылыққа мысалға да. Бір айдың өзінде мысалға, ұмытпасам, кеше бір нелер айтып жатыр, компания 10 мыңға жуық адам келіпті мысалға. 25 мен 10 январдың аралығында да. Бір 15 күннің ішінде сондай адам келген екен. Ол деген сөз, қысқы демалыстарын әркім әр жерде өткізе береді ғой негізі. Бірақ Алланың шақырған қасиетті жерінде өткізу бұл үлкен бақыт. Адамдар басқа нәрсені көксеп, басқа нәрсені армандап атқанда, кейбір адамдарда, енді бәріне топырақ шашпаймыз, бір адамдар Ибрахим пайғамбардың шақыруын қабыл етіп, Раббысының разылығын іздеп, сол жерде құлшылықтың ең машақаты болып саналатын умраны өтеп қайтты, барлығы батасын берді, разы болды. Керемет сабақтар болды. Керемет өмірі өзгеріп кеткен адамдар болды. Мүлдем басқаша ағысқа қарай өмірі өзгеріп кеткен. Өмірде намаздың не екенін білмейтін, орамалдың не екенін білмейтін. Вообще тахаджуд деген намаздың мен білмеппін деп. Тахаджуд намаздың не екенін. Өйткені арнайы азан шақырылады ғой тахаджудқа. Сондай керемет жаққа өзгеріп кеткен кісілер бар. Соны көрген кезде қуанасың ғой. Негізі шаршайсың ше. Негізі шаршайсың. Бір поток, екі поток деген әңгіменің шындығын айтайын да былай. Шаршайсың, бірақ бір күні таксистте келе жатсақ, бітіп келатым уже. Бірінші поток бітті, екінші потоктың ортасына келдім. Шаршап келдім. Қажыларды бір неге алып барып келді. Таксист айтады, сен мандупсың ба дейді, жаңа. Осы қажыларға қызмет жасайтын адамсың ба дейді. Иә деп жатыр. Қолдан келгенше сабақ береміз, не қыламыз деп. Машалла деді ана таксиші. Бір таңырқап жатыр. Машалла. Қаншама қажы келіп жатыр. Қаншама насихат естіп жатыр. Кейбіреулері жақсы болып кетіп жатыр, мысалға дейді. Соның барлығының ертең ол адам үшін, ол адамнан тағы біреулер жақсы болып кетуі мүмкін. Соның бәрінің сауабы сізге жазылады ғой деп. Анау бір күшті бір әңгімелер айтты да. Адам сөз емдейді ғой негізі. Ананы естіп алғаннан кейін, шынымен де менде сауап бар екен ғой деп. Өйткені дымсыз келіп жатыр адамдар. Умраға көп адамдар дымсыз келеді. Мен былай статистика 70-80% адам намазсыз, орамалсыз келеді. Бірақ Алланың қалауымен көбісі жаққа өзгеріп кетіп жатыр. Сондай болып келдік, енді барып келдік, Аллаға шүкір, қызмет жасап.